Жалғастырсақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің есірткіге қарсы ортақ стратегиясының келесі жылғы басым бағыттары. Бірлескен күресте үкіметтік емес ұйымдармен жұмыла жұмыс істеудің әдістері. Бүгін осы және басқа мәселелер көтерілген Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің құзыретті орган басшыларының отырысы өтті. Есірткіге қарсы күресте көрші елдердің көмегінсіз жүйелі жұмыс болмайды. Сондықтан нашақорлықпен күресте үлкен тәжірибесі бар Ресей мен Қытай мамандарымен тәжірибе алмасу маңызды. Жиынның тағы бір маңызды міндеті ұйымға мүше 6 елге ортақ есірткімен күрестің тұжырымдамасын түзу. Бүгін осы құжат жан-жақты талқыланды.